Сәлем достар, сникерс пирогын жасайтын боламыз. Ең алдымен електен өткізілген ұн мен қопсытқышымызды саламыз. Оның үстіне қант саламыз. Және де жұқа қылып туралған сары майды да саламыз. Песочный қамыр шығу керек. Какао мен бір жұмыртқаны салып, қамырды жақсылап араластырып біріктіреміз. Қамырымыздың 1/3 бөлігін алып, тоңазытқышқа саламыз, ал қалған бөлігін формамызға жаямыз. Салмасына арахис пен вареная сгущенка құйылады. Тоңазытқыштағы қамырымызды алып, қырғыштан өткізіп аламыз. Пирогымыз дайын болды. 180 градуста 30-40 минутта пісіреміз.